Саламатсыздар ма, құрметті тыңдарман. Келесі бүгінгі осы Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейінен келесі дәрісімізді бастамақпыз. Тақырыптық дәрісімізді. Жалпы бүгінгі тақырып бұл батырлыққа арналады. Жалпы Ақтөбе өңірі бұл күш кезіндегі, қазақ хандығы кезіндегі 17, 18, 19 ғасырлардағы кіші жүз кезіндегі ғасырлардағы кіші жүз территориясы болып саналады. Сол себептен де кіші жүзді жалпы қазақта бір мақал мәтел бар. Ұлы жүзді қауға беріп, малға қой, орта жүзді қалам беріп, дауға қой, ал кіші жүзді найза беріп, жауға қой деген. Осындай осы бір нақыл сөздің өзінен біз көре аламыз, түсіне аламыз. Жалпы кіші жүздің бұл батырлық, ерлік, елдік жолында, елді қорғау, жерді, атамекен жерді қорғау жолында маңызды рөлге ие екенін осы бір сөздерден де байқай аламыз. Жалпы қазақ жері бұл ежелден Орта Азияны мекен еткен қазақ тайпаларының кең байтақ ортақ мекені болып саналады. Жалпы осы 15 ғасырда қазақ ханды, біртұтас қазақ хандығы құрылғаннан кейін, Керей мен Жәнібек сұлтандар бастаған қазақ хандығы құрылғаннан кейін 16, әсіресе 15-16 ғасырларда Орта Азиядағы хандықтарменен Шайбани, Әбілқайырдың, Шайбанидтің ұрпақтарыменен, Әмір Темірдің, Ақсақ Темірдің, яғни ұрпақтарыменен соғыстар жүргізген болатын. Ал 17-18 ғасырларда қазақ халқына жаңа бір қауіп төнген болатын. Бұл қауіп яғни шығыстан, яғни 1635 жылы жоңғар хандығы құрылғаннан кейін көрші қазақ хандығына жойқын шабуылдар жасап тұрған болатын. Яғни осы жоңғарларға қарсы күресі сол 17-18 ғасырларда етек жайды, яғни отан үшін, атамекен жер үшін қазақ халқы қару алып, бес қаруын беліне асынып, тарлан атқа мініп, атамекен жерін, кіндік қаны тамған жерін қорғау мақсатында ұлт-азаттық соғысқа кіріскен болатын. Яғни осы жоңғар қалмақ шапқыншылығына қарсы қазақ халқының отан соғысы, азаттық соғысы бұл 200 жылға жуық уақытты қамтып өткен болатын. Яғни осы 200 жылда жалпы қазақ тайпаларының, біріккен қазақ әскерлерінің бас қолбасшылары да осы әсіресе жоңғар қалмақтарға қарсы біріккен осында ұйымдастырушы, әскерлерді ұйымдастырушы, халықты бір ауыздан осындай ортақ жауға қарсы күресуге үндеп, үлкен еңбек еткен, үлкен ерліктің үлгісін көрсеткен осы кіші жүздің атақты тұлғалары, дара тұлғалары болып саналады. Жалпы қай елдің де айбынын асырып, айдынын тасытатын, ұрпаққа мұра, ұлтқа ұран болатын ұлы дара тұлғалары, сондай дара бүгінгі тақырыптық лекциямыз сондай дара тұлғалардың біріне арналмақ. Ол дара тұлға кіші жүздің атақты батырларының бірі болған Тама Жетіру бірлестігі Тама руынан шыққан атақты Есет батыр Көкұлы болатын. Яғни жаңағы айтып өткеніміздей қазақ халқының жалпы жоңғарларға қарсы азаттық соғысы бұл ұзақ уақытты қамтыды. Яғни осындай азаттық соғыстың кезінде отан үшін, жер үшін көптеген біздің тарихи тұлғаларымыз, оның ішінде хандарымыз, билеріміз бар, батырларымыз бар, қарапайым халықтың өзі де сол кезеңдерде осы ортақ жауға қарсы аянбай ерен ерліктің үлгісін көрсеткен болатын. Жалпы ұлы далада өздерінің батырларын, осындай мысалы Есет секілді, мысалы кіші жүздің ханы болған, ұзақ жылдар кіші жүзді басқарған осы жаугершілік заманда Әбілқайыр секілді, осы кіші жүздің табын руынан шыққан атақты Бөкенбай батыр, орта жүздің атақты батыры Шақшақ, Жәнібек батыр Қошқарұлы секілді осындай батырларды қисса дастандарменен ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, олардың ерлік жолдарын, өнегелі тарихи іздерін ұрпақтан ұрпаққа осындай дастандар арқылы жеткізіп отырған болатын. Яғни осы Есет батырдың
Есет Батыр туралы көптеген дастандар жарық көрді. Сол дастандар және жаңағы айтып өткеніміздей халық арасында тараған ауызекі әңгімелер барысында да осы Есет Батырдың жалпы ерен ерліктері, жаугершілік замандағы оның жасаған сондай ел үшін жасаған қызметтері, саяси қызметтері жалпы бүгінгі отан тарихында, әсіресе осы біздің өңіріміздің тарихында алтын әріптермен ғаріптелетіні сөзсіз. Жалпы енді Есет Батырдың осы өзіне тоқталатын болсақ, жалпы Есет Батырдың өмір сүрген жылдары бүгінгі күні енді тарихта қалыптасқан, бүгінгі күнге дейін тарихта қалыптасқан, сонау тәуелсіздік алған жылдардан бастап тарихта қалыптасқан бір ортақ шешім. Бұл Есет Батырдың өмір сүрген жылдарына байланысты ортақ шешім. Бұл Батырдың туған жылын 1667, ал қайтыс болған, өмірден озған жылын бұл 1749 жылдар деп тарихи деректер, ауыз әңгімелер және архивтік құжаттар негізінде осындай ортақ шешімге тарихшы зерттеушілер келтірген болатын. Және осы бұл датының жалпы, яғни Есет Батырдың өмір сүруіне қатысты, оның ерлік жолдарына қатысты енді алғашқы зерттеушілер, әсіресе осы біздің өңірімізден айтып өтетін болсақ, бұл тарих ғылымдарының кандидаты, профессор, бүгінгі күні 80-нің сеңгіріне шыққан Закраддин Байтосұлы, Байтосовты айтуымызға болады. Яғни осы тәуелсіздік алған жылдары осы әсіресе осы Есет Батырдың, әсіресе осы кіші жүздегі атақты батырлардың өмірін зерттеу, олардың ерлік жолдарын зерттеу, оларды осы кейінгі ұрпаққа жеткізу, оны насихаттау, батырдың жалпы ерлік жолдарын архивтік деректер негізінде зерттеген, олардың жалпы осы Есет Батырдың өмір жолын толықтай енді зерттеді деп айтуымызға болады. Осы Закраддин Байтосұлының жасаған еңбектері өте жоғары болып саналады. Жалпы жаңағы айтып өткеніміздей, Есет Батырдың бұл жалпы туып өскен ортасы, кіндік қаны тамған жері, бұл кіші жүз жері, әсіресе осы біздің өңірімізде, бүгінгі Ақтөбе облысының территориясында. Жалпы Батырдың шежіресіне келетін болсақ, сонау бүкіл қазаққа танымал әулие Қарабура әулие дегенді өзіміз тарихтан білеміз. Осы яғни Қарабура әулиенің тікелей ұрпағы, Қарабура әулиенің 6-шы буыны болып саналады. Генеалогиялық шежіресі жөнінен Есет Батыр осы бұл Қарабура әулиенің жалпы бүкіл қазаққа танымалдылығы бұл тарихтан белгілі. Және осы Жетірудың Тама руының ұранына айналған осы Қарабура әулие, сол себептен де осы жалпы Есет Батыр өзінің әрқашанда жекпе-жек шайқастарында да жоңғарларға қарсы, қалмақтарға қарсы әскер басы болып шайқасқан кезде де осы Таманың руын, яғни осы Қарабура әулиені ұрандатып әрқашанда жеңіс туын желбіретіп қайтқан кездері болды деген осы көнекөз қарттардың айтулары бойынша аңыз әңгімелер қалыптасқан. Жалпы енді әкесі Базарқұлұлы Көкі де кезінде өз заманында атақты батыр, білімді, ғұлама, данышпан болған. Батырлығын бұл Көкі батырдың, жалпы Базарқұлұлы Көкінің батырлығын біз мына бір деректерден байқаймыз. Ол деректерде осы Көкі батырдың батырлығын сонау 1643 жылғы қазақтың ұлы ханы болған Салқам Жәңгір ханның кезінде тарихтан өзімізге белгілі. Осы күні деректі фильмдерде жүріп жатыр. Яғни атақты Орбұлақ шайқасы, яғни қазақ жасақтарының жалпы осы жоңғарларға қарсы алғашқы соққы берген, үлкен тойтарыс берген шайқастарының бірі болып саналады. Осы Орбұлақ шайқасы 1643 жылғы. Осы Орбұлақ шайқасында Самарқаннан 20 мың әскерменен жаудың ту сыртынан келген атақты алшын Жалаңтөс Баһадүрдің, Сейітқұлы Жалаңтөс Баһадүрдің қол астында осы Көкі батырдың да болғандығын әмбебап ғалым, қазағымыздың бір туар ұлдарының бірі Халил Досмұхамедов өзінің Аламан атты кітабында осындай деректер келтірді. Яғни Көкі батыр осы Орбұлақ шайқасында найзагерлігімен көзге түсіп, шеп түсіп, алдыңғы сапта үлкен ерліктің үлгісін көрсеткен деген деректер қалдырады. Яғни осындай батырдан өмірге Есет Батыр өмірге келді. Және осындай жаугершілік заманда, қиын қыстау заманда Есет Батырдың жалпы батыр болмауы, оның
Жалпы елін жерін қорғамауы бұл енді үлкен қиянат болар еді. Сол себептен де осындай үлкен батырлардан, енді кезіндегі Қарабойыр әулиенің ұрпағы болуы, кезіндегі яғни Орбұлақ шайқасындағы Көкі батырдың баласының болуы, яғни осындай Есет батырдың жалпы батыр болып қалыптасуына, оның жастайынан батыр атануына үлкен септігін тигізген болатын. Жастайынан жалпы Есет батыр батыр атанып, әсіресе осы 18 ғасырдың басында қазақтың ұлы ханы болған, қазақтың семсері атанған Әз Тәуке ханның кезеңінде де осы Әз Тәуке ханның осы кіші жүз жеріндегі әскерін басқарған атойшы ұлы хас батырларының, апайтөс хас батырларының біріне айналған осы Есет батыр, әсіресе 1706 жылы, 1709 жылдары Жем, Сағыз, Ойыл өзендерінің бойында түрікпендерге, қалмақтарға қарсы, ойраттарға қарсы үлкен шабуылдар жасап, олардың жасаған шабуылдарына үлкен тойтарыс беріп, және 12 рет тарихтарда бір дерек келтіріледі, яғни 12 рет жекпе-жекке шығып, жауыменен 12-сінде де осы жекпе-жектің жеңісін өзінде ұстаған, яғни жеңіс туын желбіретіп қайтты деген деректер бар. Яғни осы Әз Тәуке ханның кезінде де қазақтың осы кіші жүзінің, әсіресе бүкіл қазаққа танымал болған кіші жүздің батырларының, хас батырларының бірі болғанға саяды. Жалпы осы Тәуке ханның заманында үлкен бір шайқастарда Есет батыр шеп бұзып, найзагерлігімен көзге түскен кезде Есет батыр кейін Тәуке хан кейіннен, кешірерсіздер, Тәуке хан кейіннен шайқас аяқталғаннан кейін шақырып алып, Есет батырды өзінің шатырына шақырып алып, халық аузындағы әңгімелер бойынша айбатың аса түссін, найзаң мұқалмасын, өзі осындай бата берген деген халық ауыздарында, және осы көнекөз қариялардың ауызекі әдебиеттерінде осындай деректер сақталған. Оны және көптеген тарихшылар да осы Тәуке ханның осы батасын өзінің архивтік деректерінде де осы сипаттап өтеді. Бұдан барып біз осы Есет батырдың жалпы бес қаруын беліне асынған атақты тарлан атқа мінген атақты батыр екенін байқаймыз. Бұл жалғыз қылышпенен емес, садақпенен емес, найзаменен де өте жақсы шайқасқандығын көре аламыз. Жалпы енді Есет батырдың өзіне тоқталатын болсақ, жалпы Есет батыр жаңағы енді архивтік зерттеулердің нәтижесінде Есет батырдың жалпы туып-өскен ортасы бұл Тама руы, әкесі Көкі батыр болатын болса, анасы жағынан келетін болсақ, ал нағашылар жағынан бұл атақты Кете Болпаш бидің туысқаны болып саналады. Және осы Болпаш бидің деректер бойынша Болпаш бидің қызы Назым немесе Қарашаш деп көптеген деректерде келтіріледі. Яғни осы Есет батырдың анасы болған деген деректер бар. Және осы Назымның немесе Қарашаштың, яғни Есет батырдың анасының інілері бұл атақты Кете руынан шыққан, бірі бай, бірі би болған, және бірі екінші інісі мысалы Арал батыр қазақтың қол бастаушы батырларының бірі болған. Жаугершілік замандағы бұл Әжібай мен Аралды айтуымызға болады. Яғни осы Қарашаштың інісі Әжібай мен Арал болып саналады. Және осы Әжібай мен Арал жастайынан осы Есетпен бірге өскен, жастайынан осы батырлық, ерлік жолдарында да өмір бойы Есеттің үзеңгілес серіктері болып, қасында халық алдындағы тірегі, ел алдындағы бірге жауға шабар, бірге қорғаны болып қызмет атқарған Әжібай мен Аралды. Жалпы енді кіші жүзден шыққан атақты жау жүрек батырлардың ізбасары ретінде Есет те жаңағы айтып өткеніміздей жастайынан батырлығымен танылды. Сонымен қатар елінің тыныштығы, жерінің еркіндігі үшін аянбай тер төкті, аянбай еренеліктің үлгісін көрсеткен болатын. Жалпы енді манағы айтып өткеніміздей, жалпы бұл енді Есет батырды бүгінгі осы Ақтөбе өңіріне, жалпы енді тарихқа Есет батырды толықтай зерттеп, оны Есет батырдың жалпы ерліктерін, халық аузындағы жалпы жасаған ерліктерін ғылым тақырыбының кандидаты профессор Зәкірәддин Байдос болатын. Жалпы архивтік зерттеулердің нәтижесінде, әсіресе осы 90 жылдары, тәуелсіздік алған жылдары Зәкірәддин Байдос Орынбордың мемлекеттік архивінде
архивтік құжаттарды зерттеу барса осы Есет Батырдың өміріне қатысты көптеген тарихи құжаттарды осы біздің өңірімізге алып келіп бүгінгі күні осы музей қорына тапсырған болатын. Жалпы Есет Батырдың өмір жолын тарихшы ғалым, яғни Байдосов үш кезеңге бөліп қарастырады. Бұны ол өзінің туыстап тарлан мінген Тархан деп аталатын шағын бір кітапшасында да, өзінің осы архивтік деректер кітапшасында да жарияланған. Жалпы Есет Батырдың өмір жолын бұл үш кезеңге бөліп қарастырады. Соның бірінші кезеңі бұл яғни Есет Батырдың өмірге келу жылдарынан бастап, яғни 1690 жылдар аралығы бұл Есет Көкұлының батыр атану кезеңінен сыр шертеді. Яғни батыр атануы, жекпе-жек шайқастарда көрінуі, яғни осындай өмірінің бірінші кезеңін сипатталады. Ал өмірінің екінші кезеңін Зәкірәддин Байдосұлы Есет Батырдың бұл жалпы өмірінің Есет Батырдың Әз Тәуке ханменен өте тығыз байланыстырады. Өйткені яғни 18 ғасырдың басы, яғни Әз Тәуке хан қазақтың ұлы ханы болып тақта отырған болатын. Яғни осы кезеңдердегі манағы айтып өткеніміздей, мысалға түрікпендерге қарсы Жем, Сағыз, Ойлы өзендерінің бойындағы қалмақтарға қарсы жекелеген, яғни батыр атанып жекелеген, яғни жекпе-жек ерліктерін дәріптеген кезеңі бұл осы батырдың өмірінің екінші кезеңіне келеді. Яғни осы Тәуке ханның кезеңімен өте тұспа-тұс келеді. Және осы кезеңдерде кіші жүздің 2000-ға жуық қолын басқарған бас қолбасшы ретінде де танылған болатын. Қолбасшылық жағынан да танылған болатын Есет Батыр. Және өмірінің үшінші кезеңі бұл яғни 1710 және 1749 жылдардағы Есет Батырдың өмірінің үшінші кезеңі тарихта белгілі. Бұл кезең, яғни өзімізге тарихтан белгілі, әсіресе кіші жүздің жеріне өте тарихтан белгілі. Бұл атақты кіші жүздің ханы болған Әбілқайыр ханның кезеңімен тұспа-тұс келеді. Яғни 1710 жылы бүкіл қазақ ақсүйектері, би шонжарлары Қарақұм бойында Қарақұм құрылтайын өткізген болатын. Осы Қарақұм құрылтайында табын ұлынан шыққан Бөкенбай батыр Қараұлы осы бүкіл қазақ жасақтарының бас қолбасшысы, бас сардары ретінде сайланса, ал кіші жүздің ханы болып осы кезеңдегі жас сұлтан Әбілқайырды бүкіл ақсүйек өкілдері ақ киізге көтеріп кіші жүздің ханы етіп сайлаған болатын. Және осы шайқастан осы құрылтайдан бастап Әбілқайыр, яғни осы таққа отырған кезеңнен бастап Есет Батырдың Әбілқайырдың өміріменен тығыз байланыстылығы жақсы дамыды. Ол Әбілқайырдың мысалға кейіннен 18 ғасырдың орта кезеңінде, әсіресе осы 30 жылдар Әбілқайырдың халық алдындағы, ел алдындағы тірегі, ел алдындағы жалпы халық алдындағы оның айбары мен абыройы қызметін атқарған болатын. Және сыртқы саясатта да Әбілқайырдың жүргізген кіші жүздегі сыртқы саясатына келетін болсақ, осы кезеңде де Есет Батырдың осы мәмілегерлік, дипломатиялық және салиқалы саясат ұстанған саясаткерлігі де осы Әбілқайыр есімімен тығыз байланысты. Ол осы кезеңде жақсы дамыған болатын. Жалпы 1722 жылдан бастап Есет Батыр өзі осы Жетірудың бас биі немесе старшина Жетіруды билеген атақты би ретінде де, яғни тағы бір қыры Есет Батырдың тағы бір ел алдындағы, жалпы кіші жүз алдындағы тағы бір саясаты, тағы бір қызметі осылай көрінген болады. Яғни 1722 жылдардан бастап бүкіл Жетірудың бас биі қызметін атқарған болатын Есет Батырда. Жалпы 1726 жылы кезінде өзімізге тарихтан белгілі бұл 1723-27 жылдардағы атақты қазақ жеріндегі ұлы зұлмат кезең, ұлы қайғылы кезең дейміз. Отан тарихында осындай қайғылы кезеңменен белең алған атақты Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама кезеңі белең алған болатын. Яғни осы кезеңдерде атақты ел маяны дүниеге келді. Бүкіл қазақ жеріне жоңғарлардың жойқын шабуылының нәтижесінде қазақ жері бытырап, бүкіл қазақ жеріндегі әр жүз өздерінің осы мекен етіп жатқан территорияларын қорғау мақсатында үлкен шайқастарға шығып отырды, бірақ ешқандай нәтиже бермегендіктен 1726 жылы бүкіл қазақтың ақсүйек би шонжарлары бас қосқан Ордабасы құрылтайы болған болатын 1726 жылы. Осы Ордабасы құрылтайында жаңағы айтып өткен кіші жүздің атақты ханы болған
Әбілқайыр хан бүкіл қазақтың біріккен қазақ жасақтарының бас қолбасшысына сайланған болатын. Және Есет Батыр сол кезеңдерде тағы да айтып өтеміз, кіші жүздің атойшысы, кіші жүздің бас қолбасшысы, ту ұстаушы батырларының бірі болып сайланған болатын. Және осы 1726 жылғы Ордабасы құрылтайынан кейін бүкіл қазақ жеріндегі алғашқы бетбұрыс шайқас болған, алғашқы осы жоңғарларға, яғни осы 18 ғасырдың осы 20-30 жылдарындағы алғашқы тойтарыс берген шайқас бұл осы Бұланты, Білеуті өзендерінің бойындағы шайқас болатын. Яғни 1727 жылғы шайқас. Яғни осы шайқаста Есет Батыр өзінің жеке ерлігіменен көзге түсіп, кіші жүздің бүкіл әскерін басқарып отырып, Әбілқайырдың яғни осы басшылығымен үлкен осы жеңіске жеткізген болатын. Яғни бұл жерде жалғыз енді Есет Батыр деп айта алмаймыз. Бүкіл қазақтың батырлары осы шайқаста ерен ерліктің үлгісін көрсетті және жоңғарларға біздің өзіміздің қазақтың ата жауына осындай алғашқы 18 ғасырдың орта тұсындағы алғашқы соққыны берген болатын. Және кейіннен 1729 жылдары кейбір деректе 1730 жыл дейді, Қарасиыр деген жерде тарихтан белгілі атақты Аңырақай шайқасы болып өткен болатын. Бұл шайқаста да Әбілқайыр бүкіл қазақтың бас қолбасшысы қызметін атқарды. Ал Есет Батыр сол кезеңдерде осы кіші жүзді басқарып барып, атойшы жауынгер ретінде, атойшы батыр ретінде өзінің осы ерліктерін көрсетіп, Жетісудан жоңғарларды біржолата қуып шығарған болатын. Осындай батырларымыздың арқасында сұрақтар келіп жатыр екен. Ол сұрақтарға рұқсат етсеңіздер, кешірерсіздер, кейіннен осы текстің өзім аяқтағаннан кейін жауап беріп кетермін. Жалпы осы жаңа айтып өткеніміздей, осы Аңырақай шайқасында Есет Батырдың ерлігі де, жалпы ел алдындағы, халық алдындағы, қазақтың біріккен жасақ алдындағы ерен ерліктің үлгісін көрсетуі де осы Аңырақай шайқасында өте жоғары деңгейде, жоғары дәрежеде көтерілді деп осы тарихшылар өзінің зерттеулерінде айтқан болатын. Жалпы Есет Батырдың кейінгі өмірі, осы Аңырақай шайқасынан кейінгі Есет Батырдың өмірі бұл Әбілқайыр ханның өмірімен тығыз байланысты дамыды, өте тығыз қарым-қатынасты дамыды. Әсіресе 1731 жылғы тарихи оқиға, яғни Ресей империясының құрамына кіші жүз қазақтарының кіруі тарихи оқиғасы барысында да осы Тевкелев басқарып келген елшілікте де және осы кіші жүздегі би старшындардың Әбілқайырға осы кезеңдердегі өзінің жалпы қарсылығын білдірген кезеңде де осы Әбілқайыр ханның ел алдындағы би төрелер, би шонжарлар, ақсүйектер алдындағы жалпы осы Тевкелевтің алдындағы да Әбілқайырдың негізгі сенімді тірегі болып, оның негізгі ел алдындағы жалпы абыройын сақтап, жалпы Әбілқайырдың ел алдындағы жалпы абыройы мен тірегі негізгі сенімді серік ретінде осы қызмет атқарған батырлардың қатарында осы Есет те болған болатын. Жалпы өзінің үзеңгілес серіктері жаңағы айтып кеткен Әбілқайыр бар, Табын Бөкенбай бар, орта жүздің Шақшақ руынан шыққан Жәнібек Батыр, Қошқарұлы бар. Осындай батырларменен осы 1731 жылғы тарихи оқиғаның басы қасында жүріп, патша үкіметінен келген елшіліктерменен кездесулер өткізіп, өзінің жалпы ерлік жолынан бөлек осындай жаңа бір қырынан өзін танытқан болатын. Бұл жаңа бір қыры Есет Батырдың бұл дипломатиялық қарым-қатынастары болатын. Жалпы осы кезеңнен бастап, яғни 18 ғасырдың 30 жылдарынан бастап Есет Батырдың осы мәмлегерлік, дипломатиялық еңбегі жана бастаған болатын. Осындай бір кездесулерден кейін Есет Батырдың өзіне осы сол кезеңдегі Ресейдің патшайымы Анна Иоановнаның атынан аты жазылған қанжар сыйланған болатын. Яғни бұл қанжардың сыйлануынан біз нені байқаймыз? Яғни Есет Батырдың ел алдындағы беделінің өсуі, ел алдындағы жалпы хан алдындағы Есет Батырдың осындай ерен ерліктерін байқаймыз. Яғни жасаған ерен ерлік жолдарын біз байқайтын боламыз. Осындай жалпы өзге батырларға емес, Есетке осындай қанжардың сыйлануы, аты жазылған патшайымның атынан аты жазылған қанжардың сыйлануы, бұл енді Есеттің сол ел алдындағы жалпы
үлкен абыройға ие екенін байқаймыз. Жалпы осы 18 ғасырдың 30 жылдарынан бастап Есет батырдың осы қалмақ жоңғарларменен, әсіресе осы мынау Еділ бойындағы қалмақтарменен көптеген қарым-қатынастары дами түсті. Әсіресе ол жалпы бейбіт жолда емес, қалмақтармен қатар башқұрттарменен, түрікпендермен бейбіт жолда емес, ұрыс, яғни соғыс жағдайында да осы әсіресе кіші жүздің қатынасы өте қарқынды дами бастаған болатын. Осындай бір шайқастардың бірінде, яғни 25 мың қолмен келген қалмақтардың, біріккен қалмақтардың әскеріне 23 мыңға жуық әскерді бастап шыққан Әбілқайыр осындай үлкен қанды шайқас болайын деп күтілген кезде осы Есет батырдың араласуыменен, Есет батырдың мәмлегерлік дипломатиялық іс жүргізуінің нәтижесінде осы қалмақтар мен қазақтар арасындағы осы үлкен бір шайқас болмай қалған болатын деген деректер бар. Яғни бұл жерде Есет батырдың жалпы мәмлегерлік саясаты, мәмлегерлік қызметі өте жақсы жүзеге асқанын көреміз. Яғни ел алдындағы осындай жалпы әсіресе осы Орынбор экспедициясы келген 1736 жылы Орынбор экспедициясы осы кіші жүз жеріне келген болатын. Сол кезеңде де осы Есет батырдың кешірерсіздер, техникалық ақаулар орын алып жатыр. Яғни осы 18 ғасырдың 40 жылдарында да Есет батырдың жалпы ел үшін, атамекен жер үшін аянбай тер төккені бұл тарихтан белгілі. Жалпы Есет батырдың осы 18 ғасырдың 40 жылдарындағы жалпы ел алдындағы саяси беделі өте жоғары деңгейде дамыды және осы 18 ғасырдың 40 жылдары жалпы Ресей патша үкіметі өзінің қол астындағы халықтарға жаңа бір титулды енгізумен айналысты. Бұл титул ортағасырлық түркілік Тархандар институты енгізілген болатын. Бұл Тархан өзіміз тарихтан білеміз, яғни ортағасырлардағы түрік, батыс түрік, түргеш қағанаттары кезінде Тархан атағы бұл ел алдындағы саяси беделі жоғары осындай тұлғаларға берілген атақ болатын. Осындай түркілік Тархандар институтын сол 18 ғасырдың 40 жылдары патша үкіметі де осы өзінің әсіресе осы өзінің қол астындағы, империяның қол астындағы өмір сүріп жатқан хандықтарға осындай атақты беру арқылы өзінің, яғни енді озбырлық, әкімшіл озбырлық саясатын жүргізуді бастаған болатын. Бұдан біз нені байқаймыз? Яғни патша үкіметінің қазақ жеріндегі, жалпы әсіресе біз қазақ жеріне тоқталатын болсақ, әсіресе осы қазақ жеріндегі өзінің озбырлық, отарлау саясатының бастаған дәуірі осы кезеңмен негізгі сәйкес келеді. Яғни осы кезеңдерде жалпы осындай жаңағы айтқан түркілік тархандық институттары қазақтың белгілі батырларына, қазақтың белгілі тұлғаларына, хан алдындағы, ел алдындағы абыройға өте ие адамдарға осындай атақтарды берген болатын. Осындай атақтардың бірі, жалпы енді кіші жүздегі алғашқы атақтардың бірі, бұл осы біздің кейіпкеріміз Есет батырға берілген болатын болса, одан бұрын, бір жылдай бұрын, енді зерттеушілердің деректері, архивтік дерек құжаттарының нәтижесінде осындай тархандық грамота 1742 жылы орта жүздің манағы айтып өткен Есеттің үзеңгілес серігі, орта жүздің атақты батыры Шақшақ Жәнібек батырға берілген болатын 1742 жылы. Ал бір жылдан кейін жаз айында осы тархандық грамота осы Есет батыр Көкұлына берілген болатын. Бұл атақты Ресей үкіметі не үшін берді? Енді осы сұраққа келетін болсақ, яғни ел алдындағы, мысалға оны неге осы жерде бір сұрақ туындауы мүмкін? Мысалға ол кезеңде де кіші жүзді басқарып тұрған Әбілқайыр хан, ал неге осы тархандық атақты Әбілқайырға бермеді, ал неге Есет батырға берді, Жәнібекке берді деген сұрақ туындайтын болар. Өйткені ел алдындағы манағы 1731 жылдардағы оқиғаны өзіміз білеміз. Ел алдындағы осындай абыройға ие, хан алдындағы да осындай абыройға ие, осындай атақты тұлғаларға берген болатын. Олардың енді әр жағында, бұл атақты беруінің әр жағында енді өздерінің түпкі арам ойлары, басқа да енді ойлары жатқаны белгілі. Осындай тархандық атақты беру арқылы осындай мықты, күшті ел алдындағы абыройлы адамдарды өзінің жағына тарту арқылы осындай мысалға кіші жүз жерін, мысалға орта жүз жерлерін осылай ұстап
тұруды көздеген болатын, және бұл мақсат өзінің осы алдарына қойған мақсатына да жеткен болатын. Кейіннен осы патша үкіметінің осындай бір саясатынан осыны көреміз. Яғни осы Тархан атағын иеленген осы алғашқы күшсіздегі осы Есет батыр болатын 1743 жылы. Бұл Тархандық атақты иеленгеннен кейін, мына жерде сұрақ, жалпы осы Тархандық атақты иеленгеннен кейін Есет батыр осы Тархандық атақты иелену арқылы ол осы атағын, Ресей үкіметі алдында осы құрметті атағын ол өзінің жеке басына ғана емес, бүкіл осы кіші жүз үшін пайдалана білді. Бұған бір дәлел 1749 жылы осы жаз айында, архивтік деректер бар, жаз айында осы орыс патша үкіметімен кіші жүз арасындағы бір даулы мәселеде, даулы қақтығыста Ресей үкіметі жағынан, яғни патша шенеуніктері, былай айтқанда осы Есеттің өзіне 25 тұтқын қазақты, өздерін алған 25 тұтқын қазақты және 103 бас жылқыны осы Есетке қайтарып берген. Бұл қайтаруының себебі, яғни Есеттің осы жалғыз осы бүкіл патша үкіметінің кіші жерін емес, патша үкіметінің алдындағы да осының өзі абыройын негізінен суреттеп көрсетеді. Кейіннен тағы да бір деректер бар, қазір осы жылы есімнен шығып қалып тұр. Осы Есет батыр Жайық өзенінің арғы бетінде өзінің Тама руын басқарып отқан кезде, биі болған, старшын болған кезде, Жайық өзенінің арғы бетіне мал жайылымын пайдалану үшін Ресей үкіметінен рұқсат сұрайды. Сол кезеңде Ресей үкіметі ешқандай сөзге келместен осы Есет Тарханға Жайық өзенінің арғы бетіне мал жаюына, әсіресе тамалардың, әсіресе Есеттің ауылының, Есет батырдың ауылының мал жаюына рұқсатын береді. Бұдан да жаңағыны біз байқаймыз, яғни Есет батырдың осы патша үкіметінің алдындағы негізгі абыройы, негізгі соның алдындағы негізгі осындай бір үлкен беделге ие екендігін көреміз. Жалпы енді Есет батырдың жалпы бүгінгі күні Есет батыр туралы зерттеп жүрген енді тарихшылар баршылық. Соның бірі ақтөбелік, өзі осы Ақтөбенің тумасы, бүгінгі күні Қостанай мемлекеттік педагогикалық институтының доценті, тарих ғылымдарының кандидаты, тарихшы, архивтік деректерді зерттеуші Өтеген Ихсанұлы Исеновті айтуымызға болады. Өтеген Ихсанұлы өзі осы Ақтөбенің тумасы болғандықтан, әрі өзі осы Тама руына жиен болып келеді, яғни анасы жағынан жиен болып келеді. Сол себептен де осы Тама Есет батырдың өмірін және әсіресе бұның енді ерлік жолдарынан бөлек Тама Есет батырдың осы архивтік деректер негізінде Есет батырдың туған жылдарына да байланысты тың деректерді жинақтап, солар туралы бүгінгі күні енді монография жазу үстінде. Ол монографияны Алла қаласа алдағы уақыттарда 3-4 жылдықтың көлемінде жарық көруі керек. Өтеген Ихсанұлының осында архивтік деректер негізінде Есет батырдың өмір жолына, оның жалпы әсіресе оның өмірінің, жалпы өмір сүру, өмірге келу және дүниеден өту жылдарына байланысты тың деректері бүгінгі күні көптеген журналдарда жарық көріп жүр. Ғылыми мақала ретінде Өтеген Есеновтің мақалалары көптеген журналдарда жарық көріп жүр. Солардың бірі қазір міне алдымда тұр. Бұл журнал, яғни осы қазақ тарихы деп аталатын әдістемелік журнал. Осы әдістемелік журналда 2013 жылы және 2008 жылдары осы әдістемелік журналға осы Өтеген Ихсанұлы өзінің Есет батырды танып болдық па, немесе Есет батырдың жалпы өмір жылдары туралы хақында деген көптеген осындай мақалалар жариялаған болатын. Бұл Өтеген Ихсанұлының архивтік деректерін біз қарайтын болсақ, талдайтын болсақ, Есет батырдың жалпы өмірге келу жылдарын 1667 жыл деп бүгінгі тарихшы ғалымдардың арасында ортақ пікір қалыптасқан. Сол жылға тоқталып жүр. Өтеген Ихсанұлы 1667 жылы Есет батыр өмірге келді деп. Ал қайтыс болу жылына байланысты Өтеген Ихсанұлы Есет батырдың өмірден өтуіне байланысты бір тың деректерді өмірге келтіріп, оларды архивтік деректерді осы ғылыми мақалалар барысында жариялап жүр. Ол Есет батырдың жалпы өмірінің соңғы жылдары, бұл яғни
патша үкіметінің отаршылдық, қазақ жеріндегі әсіресе кіші жеріндегі отаршылдық озбырлық саясатына қарсы бағытталған өмірінің соңғы кезеңдері деп көрсетеді Өтеген Ихсанұлы. Яғни бұл 1700, яғни Әбілқайыр хан 1748 жылы өмірден өткеннен кейін ендігі Есет Батырдың өмірі бұл яғни осы патша үкіметінің озбырлық саясатына қарсы бағытталған өмірінің соңғы кезеңі болып сипатталады Өтеген Исеновтің зерттеулерінде. 1757 жылы Есет Батыр дүниеден озды, 89-90 жасында өмірден озды деген деректер келтіріп жүр Өтеген Ихсанұлы. Бұл яғни өзінің көптеген архивтік деректерінде осындай мақалаларына жариялап, Орынбордың, Мәскеудің және осы Қазақстанның орталық мұрағаттарынан алған құжаттарын жариялап жүр. Сол құжаттардың барлығында да 1749 жылдан кейін Есет Батырдың өмірден озбағанын дәлелдейтін құжаттарын алға тартады. Ол мысалы 1750 жылға мысалы бір мына жерде келтіретін болсақ, қазақ орыс қазақ қалмақ арасындағы сауданы реттеу үшін Астрахан губернаторына 1750 жылдың 19 қаңтарында Есет Батыр өз атынан хат жолдады деген осындай бір құжаттар бар. Және 1755-56 жылдар мысалы Башқұрт жерінде патша үкіметінің отаршылық саясатына қарсы елеулі көтеріліс болған болатын. Осы көтеріліс барысында да башқұрттар енді осы әсіресе кіші жүздің осы Жетіру бөлімімен өте тығыз қарым-қатынаста болған. Осы әсіресе осы Есет Батырменен өте тығыз қарым-қатынаста болып, 1755-56 жылдардағы осы башқұрт халқының отаршылыққа қарсы, патша үкіметінің отаршылығына қарсы азаттық күресі кезеңінде осы Есет Батырмен өте тығыз қарым-қатынас жасап, осы кіші жерінде де патша үкіметінің озбырлық саясатына қарсы, отаршылық саясатына қарсы осындай көтеріліс бастауды сұрап, Есет Батырдан осындай өтінімдер жасап, хаттар жолдағаны осы архивтік деректер негізінде келтіріліп отыр Өтеген Ихсанұлының қызметтерінде. Және мысалы 1754 жылда мысалы Бәйімбет Батырдың бір асында да осы Бәйімбет кіші жүздің атақты биі болған, батыры болған Бәйімбет Батырға берілген астың кезінде де 1754 жылдары осы Есет Батыр Күші Қара, Жархан және кіші жүздің сол кезеңде ханы болған Нұралы хан және оның екі інісі, сұлтан екі інісіменен бірге Есет Тарханда осы аста болды деген архивтік құжаттар орыс архивтік деректерінде сақталған. Осындай деректерді алға тарту арқылы Өтеген Ихсанұлы Есет Батырдың өмірден озу, яғни өмірден өту жылын бұл 1757 жылға келтіреді. Яғни Есет Батырдың осы 1749 жылдардан да кейінгі өмірден өтпегені, өмір сүргендігі және оның жалғыз ғана осы кіші жерінде өмір сүріп қана қоймай, ол сол кезеңдердегі патша үкіметінің озбырлық саясатын көру арқылы соларға қарсы осы қазақ жеріндегі, башқұрт жеріндегі осындай толқуларға, ереуілдерге өзінің ықпалын тигізіп отырғандығын байқаймыз. Жалпы ақтөбелік жазушы Құрал Тоқмырзиннің халық ауыз әдебиетінен және көнекөз қарттардан жазып алған бір деректер бар. Ол деректерде Есет Батырдың адам қолынан, кісі қолынан қаза тапқанын көнекөз қарттар өздерінің осы әңгімелерінде айтты деген деректер келтіреді Құрал Тоқмырзиннің өзінің жазбаларында. Ал бүгінгі мысалға біздің қалыптасқан жалпы Есет Батырдың өміріне келетін болсақ, бүгінгі енді қазақ тарихындағы Есет Батырдың өмір сүрген жылдары бұл 1667-49 жылдар деп келтірілді. Және өмірінің соңғы кезеңінде қарт Есет Батыр, Есет Тархан немесе өз руының ішінде, өз жерінде, өз ажалынан қайтыс болды деген дерек бар. Яғни жаңағы айтып өткеніміз, мысалға Құрал Тоқмырзиннің дерегінде ол көнекөз қарттардың айтуы бойынша кісі қолынан қаза тапқан деген деректер келтірді. Яғни осы екі дерек, яғни бұл Есет Батырдың 1749 жылдардан кейін де өмір сүргендігінен бір сыр шертетіні белгілі. Яғни Құрал Тоқмырзиннің халық арасынан, халық ауыз әдебиетінен жазып алған кісі қолынан қаза табу да, жаңағы айтып өткенім мысалға Есет Өтеген Исеновтің зерттеулерде мысалға 1749 жылдан кейінгі Есет Батыр өмір сүрді деген деректерде бұл Есет Батырдың осы сол 18 ғасырдың 60 жылдарына дейін өмір сүргені және үлкен қарт қария болып өз елінде өмір сүргендігінен бұл сыр шертетіні анық. Енді
келесі кезекте жалпы Есет батырдың енді халық арасында біз манадан бері енді батырлығын, ел алдындағы дипломатиялық қарым-қатынастардағы Есет батырдың жалпы мәмілегерлік саясатын, мәмілегерлік қызметін, батырлық қызметін енді аз ғана сараптасақ, ендігі кезекте әулиелігі хақында жалпы Есет батырды бүгінгі күні енді Есет әулие ретінде бүкіл жалпы енді осы Ақтөбе өңірі емес, бүкіл қазақ елі Есет батырдың әулиелігі жөнінен де оны құрмет тұтып, оның басына тұрғызылған кесенеде тәу етіп, тағзым етіп, түнеп басына осындай әулиелігіне де тағзым етіп тәу етушілер өте көп бүкіл республика бойынша да. Жалпы енді әулиелігі хақында жалпы Есет батыр бір халық ауыз әдебиетінде жалпы Есет батыр қартайған шағында таң ата намаз оқуға тұрып дәрет алып өзінің киіз үйіне келе жатқан кезде ол енді жаугершілік заманда өзімізге белгілі жалғыз енді қазақ пен башқұрт, қазақ қалмақ немесе қазақ ойраттар арасында қақтығыстар болып тұрған жоқ, тек қана солардың арасында қазақ пен қазақ арасында да барымташылық, әсіресе қақтығыстар әсіресе барымташылық жолыменен де сол кезеңдерде белең алған болатын. Яғни осы барымташылық қазақ жерінде осындай бір барымташылықтардың кезінде жаңағы айтып өткеніміздей Есет батыр таң намазына тұрып дәретін алып өзінің шатырына, яғни өзінің киіз үйіне келе жатқан кезде сол Есет батырдың ауылын, яғни көрші бір ауылдың жігіттері келіп барымташылап Есет батыр ауылының жылқыларын айдап кетіп бара жатып, Есет бабам қолда немесе Есет атам қолдай көр деп сол Есет батырдың ауылының жылқыларын айдап кетіп бара жатқан көрінеді. Таң ата сол кезінде де Есет батыр сәл ғана жымиып езу тартқан екен. Яғни Есет батырдың ауылының жылқыларын барымташылар айдап бара жатып, сол ауылдың атақты батыры Есет батырға сыйынып сол жылқыларын айдап бара жатқан көрінеді. Ал соның соңынан қуған сол ауылдың қуғыншылары, олар да барымташылардың соңынан қуған сол Есет батырдың ауылының жігіттері де, олар да Есет баба қолдай көр деп олар да ұрандатып Есет батырға сыйынып, олар да барымташылардың соңынан қуып кеткен көрінеді. Сол кезеңдердегі үйіне шыққан бір сол ауылдың жас келіндерінің бірі Есет батырға қарап тұрып, ал ата, екі қуғыншылар да барымташылар да өзіңізге сыйынып жатыр, қайсысының сыйынғаны, қайсысының дұғасы қабыл болар екен деген кезде Есет батыр сәл жымиып тұрып, қолын жайып, былай деп бата берген екен. Ол баталығын қазір кешірерсіздер. Алдың ашық болсын, артың тұман болсын деп қолын жайып бата тілеп бетін сипаған екен. Нәтижесінде соңынан қуған қуғыншылар алды тұманданып, барымташылар ұзап кетіп, сол барымташылар өстіп құтылған екен. Яғни осындай халық ауыздарында осындай деректер өте көп деп салған. Бұдан барып біз Есеттің әулиелігінен де енді халық арасындағы осындай әулиелігі де өте жақсы, осындай дарған қасиет екенін біз байқаймыз. Тағы да бір осындай көптеген халық аузында осындай қарттардың айтулары бойынша осындай Есеттің жалпы Есет батырдың әулиелігіне қатысты көптеген деректер келтіріледі. Жалпы тағы бір мына жерде деректі айтып өткім келіп тұр. Ертеректе жылқысын іздеп шыққан жігіттер әбден шаршап, шалдығып, жылқыларын таба алмай, осы Есет батырдың енді қайтыс болғаннан кейін болу керек, Есет батыр жерленген қабірінің басына түнеп жатып, жатарларында енді жұрт халықтан естиді ғой, бұл жерде Есет батыр жатыр, Есет әулие жатыр деп. Сол жатарларында ұйқыға батар алдында жаңағы жігіттер жылқымыз табылса ұшқан әулиесің, табылмаса басыңа тышқан әулиесің деп айтып кетеміз деп ұйқыға батады. Ал ертеңіне таң ата оянса, сол төменде ағып жатқан өзеннің жиегінде өздерінің жайылып жүрген жылқыларын көреді. Сол жерде олар түндегі айтқандарына қорқып, Есеттің жалпы Есет батырдың әулиелігіне тәнті болып, сол жерде бір жылқысын сойып, елге, сол маңайдағы елге таратып, құран бағыштап, әулиеден кешірім сұрап
аттанып кеткен екен. Осындай енді халықтың ауызы екі әңгімелерінде осындай Есеттің әулиелігі хақында осындай әңгімелер өте көп кездеседі. Жалпы бүгінгі күні енді айтып жатырмыз, енді әулиелігі хақында, бүкіл әулиелігі жөнінде Есет Батыр бүкіл қазаққа танымал тұлға, әулиелігімен қатар, батырлығымен қатар, мәмілегерлігімен де осы бүкіл қазақтың отан тарихында ерекше алтын қаріптермен дәріптелетін атақты тұлғалардың бірі, атақты батырлардың бірі. Сондай осы жоңғарларға қарсы жаугершілік замандағы ел үшін, жер үшін аянбай күрескен, қасықтай қаны қалғанша осы атамекен жерін қорғауда аянбай ерліктің ерен үлгісін көрсеткен атақты тұлғаларымыздың бірі болып саналады. Енді бір сәтке мынау қазір алдарыңызда бір шағын осы Есет Батырдың жалпы өміріне қатысты, жинақталған мәліметтерге қатысты бір шағын слайд жасақтаған болатынмын. Сол слайдқа назар аударсаңыздар. Егер көрініп тұрса, мынау слайдта жалпы Есет Батырдың мынау бұл портретті негізі салған сонау 2000 жылдары осы Сағынтай Әлімбетов болатын. Осы Сағынтай Әлімбетовтың осы портретінде жалпы Есет Батырдың батырлығын, жалпы елін, жерін қорғаудағы жалпы осындай үлкен дара тұлға екендігін осындай бір портреттен көруімізге болады. Арағай манағай өткен бұл жерде келесі слайдта Есет Батырдың мынау Нәдір Қожадан бастау алатын генеалогиялық шежіресі алдарыңызда слайдта көрсетіліп тұр. Бұл генеалогиялық шежірені мына жерде деректерді жинақтап құрастырушы дейді Саламат Иманқұлұлы Нұрмағамбетов. Бұл Саламат ағамыз бұрын Қандыағашта тұрған болатын. Осы бүгінгі күні қазір осы Ақтөбе қаласында тұрып жатыр. Бүгінгі енді осы 70-тен асып 80-ге жақындаған үлкен қария Саламат ағамыз осы өзінің әкесі Иманқұлы Есет Батырдың осы бұл жерде енді Есет Батырдан екі ұл, енді отбасына келетін болсақ, жаңа енді айтуды сәл ұмытып кетіппін. Есет Батырдың жалпы енді өміріне, ұрпақтарына келетін болсақ, бұл енді Саламат ағамыздың айтуына байланысты Есет Батырдан екі ұл бала және бір қыз бала тарайды. Ботагөз енді өзімізге белгілі атақты Ботагөз Батыр Есет қызы. Бұл яғни осы кезіндегі жаугершілік заманда әкесі сияқты ерен ерліктің үлгісін көрсетіп, қазақ тарихында, әсіресе осы кіші жүздің тарихында ерекше орын алатын әйел адамдар арасындағы батырлардың бірі болып саналады. Ал екі ұлына келетін болсақ, Ақмаңдай және Қалдыбай деп аталатын екі ұлын жаздыртқан. Мына жерде бұл енді бұл шежірені құрастырған Есет Батырдың ұрпақтары болатын. Яғни олар да сосы өздерінің ата-бабаларының айтуы бойынша, осы әкелерінің, аталарының айтуы бойынша құрастырған болуы керек. Екі ұлын келтіреді Ақмаңдайда. Ал өзімізге енді тарихтан белгілі, өзі өлерінде Есет Батыр Ақмаңдайдай ұл сүймедім, Ақмоншақтай ат мінбедім деп өзі армандап кеткен болатын. Өзінің өлер ардындағы, өмірден өтер алдындағы жаңағы арманың, қандай арманыңыз бар дегенде де осы Ақмаңдай ұл сүймедім деп айтып өткен болатын. Яғни бұл Ақмаңдай өзіміз тарихтан білеміз, яғни ұлы бар екенін. Бұл Ақмаңдай ұлын, яғни деректер бойынша қалмақтар жаугершілік заманда Есет елде жоқ кезде Ақмаңдайды осындай атақты батырдан, осындай жаңағы ерден деп Есеттен осындай тұқым аламыз, ұрпақ аламыз деп қалмақтар Ақмаңдайды өзімен бірге Есет жоқ кезде елін шауып ұрлап алып кетті деген осындай деректер қалыптасады. Ал Қалдыбай жөнінен осы енді көптеген деректер айтылмайды. Қалдыбай ұлы жөнінен Ботагөзден жаңа ғана айтып өттім. Осы яғни осы Есет Батырдың генеалогиялық шежіресі осылай тарқайтын болатын. Яғни манағы айтып өткен әз Қарабура әулиеден тарайтын алтыншы буын болып саналады Есет Батыр.
Және мынау атақты тарихшы ғалымдар, бұл Тынышбаев, Толыбеков, Үсенбаев және осы Ақтөбе өңірінде кезінде осы Жетарыс қоғамдық бірлестігін басқарған Өтеген Мырзалы деген ағамыз болды. Сол ағамыздың және осы Толыбековтер, Үсенбаевтардың, Тынышбаевтардың деректері нәтижесінде жасақтаған мынау Есет Батырдың генеалогиялық шежіресі. Бұл жерде де шамалы жаңағы Саламат ағамыздың жасақтаған шежіресінен сәл-кем бір артықшылықтары, өзгешеліктері бар. Бұлар да яғни осы архивтік құжаттар негізінде жасақтаған Есет Батырдың генеалогиялық шежіресі осылай жасақталған болатын. Келесі суретте бұл енді музей қорындағы, бүгінгі осы музей қорында осындай көшірме архивтік құжаттар сақталып отыр музей қорында. Бұл енді бұл құжаттар бізге қалай түсті? Манағы айтып өткеніміздей, тақырыптық лекциямыздың барысында тарихшы ғалым, тарих ғылымдарының кандидаты профессор Закраддин Байдосовтың Орынбор архивінен алынған архивтік зерттеулердің нәтижесінде осы музей қорына түскен мынау Есет Тарханның өзінің жазған хаттары, 3-4 хаты осы бүгінгі олардың көшірмесі, яғни осы біздің Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейінің қорында сақталған болатын. Мына жерде қарап тұрсаңыздар, мына жерде міне мағынасы тұр. Есет Тарханның 1744 жылғы 6 шілдедегі Орынбор генерал-губернаторына жазған хаты деп тұр. Орынбор мемлекеттік архивінен алынған. Осындай хаттары сақталған болатын Орынбор архивінде. Және мынау кіші жүздің осы Есет Тархан бастаған старшындарының тізімі 1744 жылы құрастырылған. Бұны құрастырған Орынбор генерал-губернаторы Неплюев болатын. Бұл да осы жаңағы Закраддиновтың алып берген архивтік құжаттары көшірмелері болатын. Келесі, бұл да 1745 жылға Есет Тарханның Елизавета патшайымға жазған Башқұртта шабуылды тоқтату, кіші жеріне тоқтату жөніндегі жазған сұраныс хаты болатын. Келесі архивтік құжатта солай Есет Батырдың түрлі қызметтері қамтылған Неплюевтің жазбалары деп келтірілген. Бұл хаттың барлығына осындай енді қысқаша анықтама берген бұл жаңағы Закраддин Байдосұлы болатын. Бұлардың барлығын өзі зерттеп, Орынбордың архивінде сол тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында отырып, осындай архивтік құжаттарды біздің өңірімізге жеткізген болатын. Енді қысқаша анықтамасы жаңағы хаттарға берілген. Жаңағы енді Есет Батырдың жерленуі жөнінде, Есет Батырдың қабірінің, яғни кесенесінің бұл орналасқан жері бүгінгі күні Ақтөбе облысының Алға ауданы Бестамақ елді мекенінде. Бұл Бестамақ деп аталуының себебі неде? Бестамақ деп аталуының себебі де бұл осы тамалардың осы жерде 5 рулы таманың келіп қоныстануына байланысты Бестама деп аталып кеткен. Кейіннен енді бір деректерде келтіріледі. Татар ғаріптерінің, татар алфавиттерінің осы қазақ жеріне енуіне байланысты Бестамақ деп осындай жаңағы грамматикалық осындай жалғаулардың негізінде осы Бестамақ деп аталып кеткен болатын. Бүгін село округ ретінде осы Бестамақ елді мекенінде Есет Батырдың осы Бестамақ елді мекенінен күншығыс жағында үлкен төбенің басында Есет Батырдың жерленген жері бар. Ол бүгінгі енді қазір алдағы уақытта да толығырақ тоқталып өтеміз. 1992 жылы осы Есет Батыр тәуелсіздік алғаннан кейін, яғни елімізді осындай ардақты, елімізге атақты атағы кеңінен жайылған осындай атақты тұлғаларымызды насихаттау, олардың өмірін енді осы тәуелсіздік алған жылдары насихаттау кезеңінде осы Есет Батырдың бүкіл республика көлемінде 325 жылдығы кең түрде аталып өткен болатын. Сол 325 жылдығы кең түрде аталып өткен кезде 1992 жылы күз айында осы Есет Батыр жерленген жеріне оның ұрпақтарының атсалысуымен, жергілікті биліктің атсалысуымен үлкен кесене тұрғызылған болатын. Маңғыстаудың ұлу тас әкелініп осы үлкен кесене тұрғызылған болатын. Осы кесенедегі осы кесене 1992 жылға тұрғызылған кесенеден бұрынғы осы қариялардың және осы деректердің негізінде тоқталатын болсақ, мына жердегі келесі слайдтағы тұрған құлпытас, бұл Есет Батырдың басына қойылған 20 ғасырдың бас кезінде оның бір ұрпағы болып саналатын Айдаралы қажы орнатқан деген осындай халық ауыз әдебиетінде жаңағы Саламат ағайдың айтуы бойынша да осы құлпытас қойылған болатын 20 ғасырдың басында. Ата бабамыз, осындай атақты тұлғамыз, біздің бабамыз Есет Батырдың басы белгісіз қалмасын деп осы Айдаралы қажы
өзінің дүние мүлкін жинап осы үлкен құлпытасты жасатқан деген халық ауыз әдебиетінде осындай деректер келтіріледі. Келесіде мынау жаңа енді айтып өткен өзімізге де белгілі Бестамақ елді мекеніндегі күншығыс жақ бетіндегі үлкен төбенің басындағы тұрған 1992 жылы тұрғызылған Есет Батыр Көкұлы кесенесі. Жаңағы айтып өткеніміз мынау осы Есет Батырдың кесенесінің ашылу барысы. Сол кезеңдердегі облыс басшысы болған Шалбай Құлмахановтың да осы Есет Батырдың тойын өткізу және осы Есет Батырдың кесенесінің салынуына тигізген еңбегі. Сонымен қатар мысалға ғалым Мұхтар Арынды көресіздер мына жерде. Және көптеген осы Есет Батырдың тікелей ұрпақтары осы кесененің ашылу барысында аянбай еңбек еткен болатын. Және осы театрланған көрініс Есет Батырдың өмірінен, Әбілқайыр ханның, Бөкенбайдың жалпы ерлік жолдарынан сыр шертетін осындай театрланған көріністе осы кезеңдерде ұлы даланы дүбірлеткен осындай үлкен той өткізген болатын театрланған көріністер арқылы 92 жылы. Және бір құнды жәдігер Есет Батырдан қалған, көнеден қалған бір тәбәрік деуімізге болады. Бұл енді біздің музейіміздің қорында сақтаулы тұрған кіреуке жағалы сым темірлерден арнайы ұқыптылықпен тоқылған Есет Батырдың кіреуке сауыты. Бұл Есет Батырдың кіреуке сауыты бізге қалай жетті дейтін болсақ, кезінде осы тәуелсіздік алған жылдары жаңағы Есет Батырдың 325 жылдығы тойлау барысында Есет Батырға қатысты халық арасында қандай жәдігерлер сақталған, қандай ауыз әдебиетіндегі оның әулиелігі, оның батырлығы жөнінде қандай әңгімелер сақталған деп зерттеушілер, осы өлкетанушылар еңбек барысында осы Есет Батырдың осы кіреуке сауыты музей қорына түскен болатын. Бұл 1968 жылы Мартук тегі мектеп музейіне тапсырылған сауыт болған. Бұл жалпы сауытты мектеп музейіне тапсырған осы Мартуктың тұрғыны Юрий Островехов деген орыс ұлтының азаматы. Өзі бала кезінде 7-ші класс оқып жүрген кезінде өзінің көршісінен алып осы сауытты арнайы құттықпен сақталған сауытты мектеп музейіне тапсырған. Кейіннен осы Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейінің қорына түскен болатын осылай. Бұл яғни осы ұрпақтар сақтап отырып, осыны бабамыздан қалған негізгі тәбәрік мұра деп ұрпақтары сақтап отырып, сонау өзімізге тарихтан белгілі тоталитарлық жүйе кезіндегі қуғын сүргін кезеңінде де осыны арнайы шелекке салып, матаменен орап, арнайы осындай ұқыптылықпенен тығып сақтаған деген ұрпақтары деректер келтірілді. Осындай сақтаудың нәтижесінде бұл осы Батырдан қалған көне тәбәрігіміз осы бүгінгі күні музей қорында сақтаулы тұр. Бұл енді 1992 жылға жаңағы Есет Батырдың 325 жылдығы мерейтойы аталып өту барысындағы Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейінде жаңадан бір зал жасақталған болатын. Дуылға дала перзенттер деп аталатын зал. Сол залдың мынау бір көрінісі. Және осы Сейітқали Жанғалиев, бұл да осы біздің жерлесіміз. Бұл алғашқы осы Есет Батыр және Қандағаш, Есетке барақтың келуі деп аталатын дастандардың авторы. Есет Батырдың ұрпақтарының халық аузындағы сақталған қарттардың, көнекөз қарттардың айтуы бойынша осындай дастандарды өмірге әкелген осы Сейітқали Жанғалиев болатын. Және Есет Батырдың мүсіні енді уақытта тамам болып қалған сияқты. Осы маңайдан қысқа айтып өтейін. Жаңағы айтып өткен Зәкіретдин Байдосов ағамыз тарих ғылымдарының кандидаты, профессор. Және сол 92 жылы жаңағы ту ұстап тарлан мінген тархан деп аталатын өзінің осындай еңбегін жариялаған болатын. Және 3 ғасыр перзенттер деп аталатын осы Ақтөбеден шыққан атақты батырларға арнаған осы өзінің осындай еңбектерін жариялаған. Осы кітаптардың барлығында да